Қайырлы кеш, НТР каналда яңалықлар программасы студияда Гүлия Нығматуллина бүгінгі шығарылышының төп темалары. Бұлынға барғанда ябулы киім киерге ұнытмағыз. Шондай жуан, шондай ұзын, жылан мені шақты. Ұлы ештегі қатын қызны илан шаққан. Зоманша оңайлы шәхәр. Рамиль Мулин Түбенкам районы үсішіне қоғылышлы планлары турында жеткірді. Вақытлыша оңайсызлықлар. Ремонт себепле қабір жұртларда қойнар су болмай. Рәхәтленіп көңіл аштылар. Түбенкамыда ешлер күнін белгілеп өттілер. Құрай тарихы. Яңалықтардан соң күй тапшыруын қораға тәқдим етебіз. Түбенкама районында иланнар активлашқан зиян күрішілер соны күннен күн көбейе, сұңғы ұшырақ болшықлы олында тіркелген. Жилек жиғанда ұлы ештегі қотын қызны сүйреу шешаққан. Қазір ол қастаханада дауылану курсын ұза, иланға топ болсаң нешлерге керек. Бұл хақта олдағы материалда. Шондай жуан, шондай ұзын. Жылан мені шақты. Мингнігіл Ахметова сол қолын күшке сілкіте илан шағып шулай болған жилек жиғанда бармағын тішле болан. Зиян көріші Новосибирск шахарынан Түбенкама районына қонаққа келген болан. Біз бардық балшықлыққа жилекке. Шунда дүния хәтлі машина бар е, кішілер де бар е. Ойламағандағына мені әлленәсі шымытып қойған шекелі болды. Қон басымы түші, хәлі кейте, қолы зәңгерленіп шіші. Обысы тез орада хастаханеге олып келі. Береді ұлы ештегі қотын қызға тиешілі медицина ердемі көрсетілі. Хәзір оның хәлі яқшыра башлаған. Өзігізіні сақлағыз. Ярап-ярапын бірігізінде жыланнар сақламасын. Исен сау болығыз. Жилек бар деп өзігізіні сақлағыз. Жақ-жағызға қаранып жүрігіз. Жилек бар деп сізіне жылан түшілі көрмесін. Ярап-ярапын. Түбенкама районында иланнар активлашқан зиян көрушілер соны күннен күн көбейен. Өзек район көп профилі хастаханасына 6 кіші мүрежағат еткен. Борысы да жилек жиып ерген бола. Табиблар білдіруінше, мұнды ұшырақта аллергияға қоршы дару хәм көбетіп су үшірге, хәм 1-2 сағат ішінде хастаханеге мүрежіға тетірге керек, зиян күрішіге илан оғына қоршы укол ясала, онары деуалану курса. Хәзір жилек сезоны шуңа қырға екі бұлынға шыққанда ояққа да іске де ябы кем киерге кеңеш ете білгішлер. Иланар кіші ос ерген тошландық жерге тези елеше. Ояу бұлғыз Мингнігіл Ахметова да хәзір соғырақ болам дейм. Альбина Вәлиева, Александр Халин, Максим Липин, НТР яңалықлары. Рамиль Мулин Татарстан Республикасы рейсіне Түбенкама районы үсішіне қоғылышлы планлары турында жеткірді. Мәғлүматыны шәхәр мәрі телеграм каналында бастырып шығара. 2024 жылға 460 миллиард сомнан артық оқша планлаштырылған. Иқтисад хам инвестициялар, сәнағат, ауыл қожалығы үлкелерінде башқарылған іш көлемі шоқ деді район башлығы. Яқын келешекте фәнни текшіріні өзәгі түсу планлаштырыла. Сибур компаниясы білен бірлікте химия технология кластыры бұлдырылашақ. Ол 35-ші лицей, 7-ші мектеп хам балалар биология өзәгін бірләштірілешек. Шәһәрнің 60 жылдығына Түбенкаманы заманша оңайлы мұхитке әйләндіру мақсаты тұра. Уақытлыша оңайсызлықлар. Менделеев, Бызов орамнары білен Шыншылар проспектында орнашқан жылық шілтерінде ремонт ішлері башлана. Шыл себебілі қойбір юртларда 5-ші июлге қадар қойнар су болмайшақ. Тулы адресі экранда көрсетілген. Мұннан тұш 5-ші, 7-ші, 21-ші, 25-ші мектеплерді, 35-ші лицейді, 3-ші балар Ешісмірлер спорт мектебінде, Сызвезде музыка мектебінде, 10 балар бақшасында, Контапшыру станциясында қойнар су болмайшақ. Уақытлыша оңайсызлықлар балар экология, биология өзегін, хәм қатын-қызлар консультациясына да қоғыла. Ел күннерінде Шестай Түбенкам автомобиль юлының 66 километрында 7 аварий тіркелген, 3 автомобиль бәрілішкен, оларының 2-сі юк машинасы. Юл транспорт харекеті нәтижесінде Скания йона башлаған. Социаль шілтерлерді оқиға фотолары торалан. Нәтижеде машина тулысынша йоны біткен. Бір шофер зиян көрген. Әлігі ұшырақ бұнша текшіру бара. Тағын бір авария Узек базар янында келіп шыққан. Женіл машина білен мотоцикл бәрілішкен. Мезгіл камераға язылған хам видео ВКонтактедағы социаль шілтерді орнаштырылған. Кадрларда көрінгенше машина мотоциклға юл бермей, нәтижеде бәріліш. Дәулет автоинспекциясы қызметкерлері юл юрі қағыдаларын түгел өтеу керекілігін ескерті.
Силер яңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келігіз біздің WhatsApp номері 8917-90-76-077. Ұсталық дәрісілері, спорт ярышлары тонылған артистлар қотнашындағы концерт. Төбен Камыда ешілер күнін зұрла белгілі бүттілер. Мейрем шыралары 2 мейдан чықта барды. Айда экстрим паркында хәм Камы яр бойында. Онда ұлысы да, кішісі де рәхәтләніп көңіл ашты. Мейрем етуде барлығы 12 мыңнан артық кіші қотнашты. Айда экстрим паркы. Яшлер иң яхшы трюк башкаручы исеме үшін күрешелер. Велосипед, самокат, скейтборд дисеңме? Барысы да бар. Катнашушыларның шығышларын тәжірибелі жюри бейли. Яшлер күнім езілеген спортшыны бір мейданға жия. Куплер соғыш сәнғаты фестивалін күзете. Бейрем Красный ключ яр буйында дауам итті. Кунаклар үшін бір юлы бірнеше тематик мейданчық ішледі. Көргезмелер, ұсталық дәрісләрі, сәлеметлік нұқтасы. Ешлеріні Бейрем білен Рамил Мулин қытлады. Оның әйтуінші Төбен Кама хәр вақыт ешлер шәхәр болды. Еңізгі тілекдер, хәр вақытта шылай еш болып, хәр вақытта жұны зор амбициялар қойып, бізге енді шәрге насип болсын. Илеріміз тұрыш болсын, егіттеріміз сау сәлемет қойтсын. Бейрем концерт номерлары білен үрілі барды, сәхнеді Мари М, Татар энд Бары хам Юки вокаль триосы шығыш ясады. Бейремнің мақсус қонағы Амчи, артист танылған хитларын башқарды. Тамашашылар оның тірі тауышына қушылып жырлады. Ешлер күні салют білен темамланы. Қоранғы көк езін олы гүлі ұтлар йоқтырта. Бейрем итуде барлығы 12 мыңнан артық кіші қотнаша. Альбина Валиева, Александр Лихачев, НТР яңалықлары. Яңалықлардан соң кей топшыруын қораға тәқдим етебіз. Яңа шығарылыш Құрай тарихына бағышлана. Фольклоршы ғалим Дамир Абдрахманов музыка құралының түзіліші өзіншәлігі турында сөйлейді. Түрлері білен тоныштыра. Білгені бізше, элек татарлар құрайны қомыштан ясаған, қазір башқа материалларда қолланыла. Әлгі музыка құралының тынышландыру сәләті бар дей білгеш. Онда шетел классик әсерлерін де башқарып бола. Әгер сізге яңалық ұшаса, яйсе көрмей қалсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, хәм ертенгі сағат 6-да қабатлап көрсәттілі, шығарылышлар ВКонтакте шілтеріндегі Татарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүнгі әмнәш олар, кешлеріңіз пайдалы өтсін.